Ассалаумағалейкум. Телеэфирде түскі жаңалықтармен Әділет Рахымбай, сурдо аудармада Жанбота Сәрсенбаева. Ертең Қытай астанасы Бейжіңде бір белдеу, бір жол екінші экономикалық ынтымақтастық форумы басталады. Жоғары дәрежелі саммитке 160 мемлекеттің ресми делегациясы қатысады. Оның ішінде 40 елдің президенті мен үкімет басшылары да бар. Қазақстандық делегацияны еліміздің тұңғыш президенті Нұрсұлтан Назарбаев бастап бармақ. Ауқымды жиынды Қытай билігі жылдың ең маңызды шарасына балап отыр. Әлемдік қауымдастық та оған айрықша көз тіккен. Сондықтан форумды ақпараттандыруға 4000-нен астам журналист аттанды. Солардың бірі әріптесім Рауан Мыңбаев Бейжіңмен әңгімелейді. Ежелден-ақ мыңдаған шағырым қорған тұрғызып, жерін қорғаған еңбекқор Қытайдың бір басындығы саудада жатыр. Сыртқы жаудан қорғанумен қатар миллиондаған халқын жоқтан бар жасауға бейімдеді емес пе? Ұлы Жібек жолы дәл осы аймақтан бастау алды. Сауда жолы мына бүгін біз көріп отырған Қытайды Қытай етті. Бір белдеу бір жол форумының басталар сәті. Жер жаһанның әр қиырынан делегация өкілдерінің келіп жатқан кезі. Олардың санында шек жоқ. Қытай астанасы қонақтарды күтіп алуға тыңғылықты дайындалған екен. Айтпегендеше, күн сайын мұнда әлемнің 40-қа жуық мемлекетінен мәртебелі меймандар келе бермейді. Солардың бірі еліміздің тұңғыш президенті Нұрсұлтан Назарбаев. Елбасыға осыдан бір ай бұрын Қытай Халық Республикасының төрағасы арнайы шақырту жіберген. Ал бір белдеу бір жол экономикалық әріптестігі тұтас Еуразия құрлығын қамтитын жоба. Шығыстан батысқа дейінгі аралықта қажетті инфрақұрылым қалыптастыратын. Былайша айтқанда, Ұлы Жібек жолын жаңғыртуды көздейтін бастама. Тарихынан үлсек, әуелгіде ол қазақ жерінде көтерілген екен. Си Цзиньпин 2013 жылы Қазақстан елордасына мемлекеттік сапармен барған кезінде Жібек жолының экономикалық белдеу атты идеясын ұсынып, елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтан оны жүзеге асыруға бірден бір үлес қосуды сұраған еді. Осыдан кейін еліміздің нұрлы жол жаңа экономикалық саясаты мен қытайлық бастаманы өзара үйлестіру ісі жүргізілді. Нәтижесінде бір белдеу бір жол экономикалық әріптестігі пайда болды. Ал Қазақстан батыс пен шығысты жалғайтын негізгі транзиттік мемлекетке айналды. Транзитом через Казахстан из Китая в Европу. Қытай Қазақстан Еуропа тауар тасымалдау үшін заманауи тиімді әрі қауіпсіз аймақ. 2011 жылы осы аралықпен 1000 контейнер жеткізілсе, 2017 жылы олардың саны 200 мыңға жетті. Ал былтыр көрсеткіш тағы 61%-ке өсті. Сөйтіп жалпы саны 286 мыңға жетті. Сондықтан бұл бастама Қазақстанның Еуразиядағы рөлін күшейтіп, маңызын арттырып отыр. Нұрсұлтан Назарбаев дәл осы контейнерлік тасымалдан ел қазынасына түсетін пайданы 5 миллиард ақш долларына жеткізу жөнінде тапсырма берген болатын. Содан бері көрсеткіш 3 миллиардқа жуықтап қалды. Елбасы осыдан 2 жыл бұрын өткен алғашқы форум кезінде де тиісті ұсыныстарын айтып, Қазақстанды транзиттік хабқа айналдыру жолында біраз бастама көтерді. Бір парасы Жібек жолы бойындағы қызмет көрсету деңгейін арттыру, әкімшілік кедергілерді жою және осы секілді нақты жобаларға Азия инфрақұрылымдық инвестициялар банкін тартуға бағытталды. Әлем елдеріндегі инфрақұрылым желілерін бір-біріне қоссақ әріптестік арта түседі. Бұл кез келген тарапқа тиімді болады. Біз ешқашан өзіміздің саясатымызды жүргізіп, ережелерімізді қабылдауға шақырмаймыз. Тек осы әріптестік екі жаққа да пайдалы болса, бірлесіп жұмыс істеуді ұсынамыз. Форум қарсаңында көзге түскен тағы бір жайт бұл Қытай халқына тән қатаң тәртіп. Келген қонақтардың қауіпсіздігі үшін бірқатар шаралардың қолға алынғаны көрініп тұр. Мәселен, форумға шақырылатын делегаттардың қайғайсы да тыңғылықты тексерістен өтеді. Ал жергілікті бақ тарапынан аңғарылғаны бір белдеу бір жол әріптестігін ілгерілетуге зор мән беріледі. Қытай билігінің үндеуінде бұл бастама әлемдік қауымдастықты бір мақсат, бір мүддеге жұмылдыру амалы ретінде пайдаланылып отыр. Бейжіңге келген мемлекет басшыларын Қытай Халық Республикасының төрағасы өз резиденциясында қарсы алып, екіжақты кездесулерді өткізуде. Ал сауда жолы бойындағы елдердің кәсіпкерлері өзара пікір алмасып, әріптестікті арттыруға уағдаласып жатыр. Олар үшін арнайы конференция ұйымдастырылған. Рауан Мыңбаев, Жандос Бидабаров, Айдос Серікболұлы, Бейжіңнен. Қытай Қазақстан Еуропа бағдары отандық экспорт аясын кеңейтіп қана қоймай, геоэкономикалық позициямызды да нығайта түседі. Бүгінде еліміз батыс пен шығысты жалғайтын маңызды стратегиялық аймаққа айналып отыр. Бұл өз кезеңінде бір белдеу бір жол бағдарламасының тиімділігін көрсетеді. Сауда жолының тағы қандай артықшылығы бар? Бұл туралы еліміздің сыртқы істер министрлігі өкілінен сұрап білдік. 2017 жылдан бері Қазақстан Вьетнамға астық экспорттап келеді. Әлемдік картаға қарап, Қазақстан мен Вьетнамның географиялық орналасу жағдайын салыстырып көрсек, бұл мүмкін емес тәрізді көрінеді. Дегенмен Қазақстан мен Қытай арасындағы транспорттық дәліздің арқасында біз әлемнің кез келген түкпіріне өнім тасымалдай аламыз. Және бұл тек бастамасы ғана. Сондай-ақ біз Еуроодақтың 50-ден астам қаласына және Иран порттары арқылы таяу шығыс елдеріне де тауар жібере аламыз. Бүгін елордада Сирия мәселесі бойынша халықаралық келіссөздердің кезекті раунды басталды.
алғашқы күн отырысы жабық есік форматында өтуде. Басқосу екі күнге жалғасады. Тараптар Идлиб провинциясы мен елдің солтүстік шығысындағы ахуалды, сенімді нығайту шараларын және босқындар мәселесін талқылайды. Халықаралық кездесудің 12-ші раунды аясында тұтқындарды босату, қаза тапқандардың денелерін беру және із-түссіз жоғалғандарды іздестіру бойынша жұмыс тобының 8-ші отырысын өткізу жоспарланып отыр. Бұған дейін хабарлағандай, жиынға келіп келген мемлекеттер Түркия, Ресей, Иран және Сирия үкіметі мен қарулы оппозиция өкілдері қатысады. Ақжол демократиялық партиясының кезектен тыс съезі өтіп, алдағы президент сайлауына ұсынылатын үміткерлер таңдалды. Партияда өз ісін ұсынған 6 адам бар екен. Қызу пікірталас және көпшілік дауыс нәтижесінде саяси науқанға Дания Еспаева қатысады деген шешім қабылданды. Ақжол партиясының кезектен тыс съезіне еліміздің түкпір-түкпірінен 300-ге жоқ делегат жиналды. Бұл өңірлердегі 17 филиалдың өкілдері. Күн тәртібінде үш мәселе қаралды. Біріншісі саяси науқанға қатысу. Делегаттар бұл ұсынысты бірауыздан қолдап дауыс берді. Келесі ретте сайлау алды бағдарламасының жобасы талқыланды. Басты сұрақ үміткерді нақтылау. Құрметті партияластар, 13 сәуірде өткен пленум бірыңғай кандидат анықтай алмағаны баршаңызға мәлім. Партияның бірқатар үміткерлері бәйгеге түсіп, өз кандидатураларды ұсынып жатыр. Құрылтай ортақ шешімге енді келу қажет. Президиумның ұсынысы үміткерлерді тыңдап, талқылауды өткізу. Осылайша Ақжол партиясынан президенттікке үміткер 6 адам бар болып шықты. Бәрі де өзін өзі ұсынған. Олар кезекпен сөз сөйлеп, делегаттар алдында өздерінің лайықты үміткер екендігін дәлелдеуге тырысты. Сұрақ жауапта болды. Дені қаржы, денсаулық, елдегі әлеуметтік жағдай, құрылыс, зейнетақы жүйесі мен ауылдардың тыныс тіршілігіне қатысты мәселелерді көтерді. Талқылау біткен соң жасырын дауыс беру өткізілді. Мақсат өз ішінен президенттік сайлауға ұсынатын бір үміткерді анықтап алу. Барлық делегат өзі қалаған үміткерге дауыс берді. Қорытындысы келесідей. Кинцел 8 дауыс, Қошмамбетов 11, Рахымбердин 5, Ерубаев 10, Ерғалиев 60, Еспаева 94 дауыс. Дания Еспаева 1961 жылы Ақтөбе өңірінде дүниеге келген. Мамандығы экономист. Банк саласында біраз жыл қызмет етіпті. 2016 жылдан бері парламент мәжілісінің депутаты. Енді Ақжол партиясының атынан президенттік сайлауға үміткерлікке ұсынылып отыр. Осы Ақтөбенің біздің қазақтың батыр қызы Әлия Молдағұлова өзі жерлес, өзі маған ұрылас Әлия Молдағұлова болады. Сондықтан мен де өзіме ойлағанмын, қазіргі соғыс жоқ, бейбітшілік уақытта біздің Қазақстанның болашағы жарқын болу үшін мен өзім Дания Мадиқызы не істей аламын деп. Сондықтан осы Қазақстан Республикасының президент үміткеріне өзімнің ұсынысымды бердім. Айта кету керек, Ақжол партиясынан президент үміткерлігіне әйел адамның ұсынылуы бірінші рет. Жалпы бұл Қазақстанның сайлау тарихында болмаған жағдай. Гүлғайым Ербол, Ердәулет Байдуллаев, Айбын Құсанбеков, хабар. Бүгін елордада бақытты ұйымдастыру тақырыбына арналған 14-ші халықаралық HR конференциясы басталды. Екі күн бойы жалғасатын жиында халықаралық сарапшылар, үлкен компания басшылары, қызметкерлері басқару ісіндегі соңғы трендтерді талқыламақ. Нақтырақ айтқанда, бақытты қызметкерлердің еңбек өнімділігі 12%-ке, ал тиімді жұмыс істеуі 31%-ға жоғары болады. Бұған қоса олардың сырқаттану көрсеткіші 30%-ке төмен болады, дейді жиынға қатысушылар. Ал мен өздеріңізбен қоштасам, жаңалықтар легін арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Жүздескенше ағайын.